Сәлем, сәлем, достар, қалайсыздар? Бүгін бізге апа осындай сыйлық беріп екен. Опа. Міне, осындай сыйлық Вау. Беріп екен, біздер ашамыз. Ашамыз ба? Так, қайсысын аламыз? Так, білмеймін, давайте біріншісін бастап. Аха. Так, бұл жерде не деп жазылып? Алимансыз деп жазылып тұр екен, міне. Міне. Кән, қандай сыйлықтар бар екен ішінде? Мындай крем бар екен. Аха, күшті. Сүт бар, мынандай, осындай. Алма шампунь бар. Иә, шампунь. Аха. Осындай. Кейін мыло. Сабын бар екен. Мынамен бірге екен, иә, күшті екен, иә? Иә, күшті екен. Болды. Теперь следующий. Оның аты мынаны. Так, оны оныкін білмейді екенбіз. Іңкәр дейді екен. Іңкәрдің сыйлығын кән көрейікші, ішінде не Міне. бар екен. Ой. Іңкәр. Осындай крем бар екен кішкентай. Вау. Аха. Тағы да бір крем бар екен. Мынандай осындай ай, не, осындай снегурочка ма, не еді? А Иә. это там снегурочка сияқты. Осындай Снегурочка емес. Крем не бар екен. Тағы да мынандай алма не бар екен. Алма шампунь. Иә, шампунь бар екен. Тағы да мынандай. Мынандай альмансымен бірдей екен, иә, кремі, иә? Вау, Іңкәр. Күшті екен ғой сенің Төрт подаркаң. заты бар екен ғой, иә. Аха. Енді Енді следующий. Оның аты білмеймін. Білмейміз біз әлі. Так. Оны көру керек. Кәусар дейді. Кәусар. О, кән көрейікші, кәусарда не бар екен. Мындай, осындай себетін духи сияқты екен. Духи екен осындай Иә, бар екен. тағы да біреу Тағы бар. да екеу. Екі духи бар екен. Біреу Шампунь бар екен. Біреу мыло. Иә, мыло қолға жағатын. Әдемі екен, иә, түрі, иә? Иә. Енді мынау кәусар. Иә, кәусар деп жазды. Қайсысымен бар? Так. Енді Енді еще следующий. мынандай сыйлық бар екен. Мен ашып көрейінші. Міне, қараңыздар. Балзия деп жазылып. Точно сіздікі сияқты, мама. Себебі біреу қалыпты. Міне. Осындай не А, посуда жуатын, Иә. иә? Посуда жуатын гель. Сүт бар, орамал, әдемі О, орамал. күшті. Күшті екен, иә? Ja, ішінде Балзия деген жазуы бар екен. А енді давайте мына жақта Әтөн что-то өзінікі тура тапқан сияқты ғой. Иә, Айсұлтан деп тұр. Кән, Айсұлтан өзінікі көрсетсінші, не бар екен. Осындай, о, осындай күшті шампунь бар екен. Осындай сабын бар екен. Микки Маус. Осындай не бар екен? Айсұлтан. Крем бар екен. И Айсұлтан деп жазылып тұр. Күшті. Еще мына жақта мен конверт байқадым. Конверт. Оны ашамыз. Ішінде ақша, 50 000 теңге. 5000 50 000 теңге. Теңге деген не? 5000 теңге. Мақсат, Балзия, жаңа жыл құтты болсын. Құттықтаймыз. Папаң, мамаң, Нариман, Жансая. 5000 теңге. А, мынау сонда Мақсатқа, иә? Онда Иә. бұны мен өзіме ала салайын. Иә, иә, жақсы. Апа, ата, рахмет сыйлықтарыңызға. Келе жатқан жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Ал енді YouTube көрермендерге бір нәрсе айтасыңдар ма? Жан? Иә, айтамыз. YouTube көрермендер, келе жатқан жаңа жылдарың құтты болсын сендердің де.